Жыл сайын облыс орталығында жерлесіміз жазушы Иван Шуховтың туылған күнін атап өтеді. Биыл да мәдениет саласының қызметкерлері дәстүрден жаңылыспай әдеби музыкалық кеш ұйымдастырды. Шара барысында жиналғандар жазушының өмірі, шығармашылығы мен қызметіне де шолу жасады. Әдеби музыкалық кеште облыстық тарихи өлкетану музейінің қызметкерлері, театр актерлері және әскери қызметкерлері бас қосты. Көзі тірісінде Иван Шуховпен үзеңгілес болған жерлестеріміз аз емес. Солардың бірі Екатерина Ильина. Ардагер тарихи тұлғаны алғаш рет өткен ғасырдың 50-ші жылдары кездестіріпті. Романдарын оқи жүріп, жазушының тұрақты оқырманына айналған. Бүгінде нәзік жандының отбасы мүшелері де Иван Шуховтың шығармаларын жақсы біледі екен. Тоже встречались. Иван Петровичті бұрыннан танимын. Партиялық жиналыстарда үнемі қасында жүрдім. Өзі сыпайы, көпшіл адам болатын. Әңгімелері маған қатты ұнайды. Үйімде барлық жинақтары бар. Жазушы өз өлкесін жақсы суреттеген. Иван Петровичтің шығармаларын шөберелерімде қызыға оқиды. Кеш барысында жиналғандар жазушының өмірі, шығармашылығы мен қызметіне де шолу жасады. Иван Шухов көзі тірісінде «Ударник», «Литературный Казахстан» газеттерінен басшылық етіпті. Жерлестеріміздің еңбектеріне көбінесе әлеуметтік, саяси, экономикалық, адамгершілік мәселелері негіз болған. Әсіресе жазушы орыс және қазақ халықтарының жаңа заман орнату жолындағы еңбегін этносаралық достықты асқан шеберлікпен баяндай білген. Жерлес жазушының туындыларына Максим Горький жоғары баға берді. Иван Шухов көркем аударма саласында да табысты еңбек етіп, Сәбит Мұқан, Мұхтар Әуезов, Ғабит Мүсірепов, Ғабиге Мұстафиннің бірқатар шығармаларын орыс тіліне аударған. Оның өз туындылары да бірқатар тілдерге аударылып басылған. Часто берут книги. Өңір тұрғындарының арасында жазушының кітаптарына деген сұраныс жоғары. Әсіресе зейнеткерлер оның туындыларын жиі алып оқиды. Шығармалардың арасында Пресновские страницы повести, Горькая линия романы танымал. Аталған еңбектерде автордың биографиясы, өлкеміздің әсем табиғаты, қазақтардың тарихы туралы деректер бар. Иван Петрович Шуховтың еңбектері осы күнге дейін өзектілігін жоғалтқан емес. Әдеби музыкалық кеште «Звонится казақтар хоры» ән шырқап кештің сәнін келтірді. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.